каналда тоянуу нуктасында тапшыруу эсенсиз. Кайрылуу кеш мухтарым кунаклар, алда яңгыраган фикирге карашыгызды тимелер ашада жеткире аласыз. Яшилге басып келишүүгүздү, кызылга басып келишмөөгүздү ак бейтарафлык белгиси. Биз инде кишиге сүйлөшө баштадык, мына бул сүт баасы, сүт баасы проблемасы жетиштирүүчүлөр үчүн. Элек жей күнү гана баасы түшөйдү, жей күнү гана актуал болот. Азыр инде күзүн да, кышын да, жазын да актуал болуп калат элеги проблема. Биз инде кишиге сүйлөшө баштадык, шушунун шушу проблема хакында шулай бет. Шишу юллары, нинди шишу юллары бар? Сүт баасы кайчан биздин көтөрүлө башлайчак? Кайчан биздин гади ауылларда эшлөүчү кишилерге баасын алачак? Эшлеген кадерлисинин акчасын алачак? Сүт баалары боюнча сүйлөшүүлөр биздин ишкертүү промышленностунда эшлөүчүлөр хам айтегенде трейдерлар үчүн жашайбыз бит. Биз аларны өзүбүз тоодо өз убакытында четке чыгарга керек болгон сүйлөшүүлөр болду. Азыр инде түпкө түшүп жетип барабыз. Жеттик деп айтсак да була. Эки шулай керек да дир Нажиб эфенди түпкө түшүп, шундан анары көтөрүлүп үскө кадар минип кетирген. Ауыл хожалыгы предприятияларында 15 сум элле тиен, 16 сум шуга түшкөндөрү бар. Кеминде узак договорлору башы, аларда 22, 21 сум, 23 сум дотация белән келип чыга биздин яңадан 25 тенге ондойлардан бар. 23 сум чыга турганнары бар. Мына түштүк деп айтсак була, андан соң бик түшүрмөстөр. Кызганычка каршылар мына биринчи майда дагы ким 1 сумга ким 50 тенге түшүрдү. Мун соңгу сүйлөшүүлөр шуну көрсөттү. Ничек чыгарга керек? Чыгарга айткеничче мына кишенге тапшырууда Россия Ауыл хожалыгы министри бир үзүнө жол болдурду. Иштер алып барыла. Кайткан запастар көп. Сирази эфенди бик дүрүс айта. Бүгүнкү күндө эле бул аны коя куясың. Кири бит акча төлөп алганга, кири итип кирип болмой. Алар инде кирешектер. Сиз пальма май турунда һәм куру сүт турунда барасызбы? Эле биз анын турунда сүйлөшмөдүк. Киши тыңдап отурган мүмкүн. Анын зыяны нерседе сиң деп уйларга мүмкүн. Киши биздин аны укумушу да ала бер. Эле биз бир зыянын көрөбүз, эми ул биздин оол хужалыгын үтүрүү зыянын көрдүк. Бу инде зур зыян, эми? Зыян нерседе? Мына кытайлар айталар, биз башта экономика менен иктисад менен шөгүлләнәбез, аннары саясат менен шөгүлләнәбез дейлер. Әмма Россия башта саясат белән шөгыльләнә, аннары икътисад белән шөгыльләнә. Бездә киресенчә кирәк. Чөнки менә карагыз, Казахстан пальма майы ясыймы? Юк. Белоруссия пальма майы ясыймы? Юк. Безнең якындагы Таджикстан һәм башка менә шушы якындагы элеккеге СССР илләре безнең бүген евразийский партнерлар дигән әйберләр. Алар эшлиләрме? Юк. Бу Белоруссия аша пальма майы бізге кіре, қырыс сүт бізге кіре Белоруссия аша. Бұл Белоруссияда ғана жетіштіріп бітіре алмайлар оның қатлы. Кішкене ғана Белоруссия бүтін Россияны қырыс сүт білен тұтырып бітіре алмай. Бүгін мұны жетіштірелер шет елдерден, шулық санкциялы Европа елдерінден ябыштыралар да кіртелер, кетірелер шет елдерден, Ирактан кетірелер. Хәзір айталар, бұл контроль астында болашақ, бір ғана компания кіртешек дейлер. Жамағат, сіз, давай Карл Марксны искә төшерик, әйеме? Капиталист 30% табыш күрсә, әйеме? Юк, анысы инде анысына килеп җиткәндә анда үтерүгә китә. Әле без 30% табышлык, әйеме? Бөтенесендә эшләячәк, әйеме? Монда бик зур табыш күренә, әйеме? Бүгенге көндә менә мин әле килгәндә рәк кенә карадым, 30%-тан артык пальма майы менә Медведев белән безнең Рөстәм Нургалиевичның сөйләшүеннән соң шул вакыттан бирле 30%-тан артык пальма майы кирген Россияга, әйеме? Менә арткан 30%-ка, 33%-ка мы арткан, әйеме? Пальма майы керү. Ягъни без бүген сөйләшәбез. Бер яктан әйттеләр, чынлап та, президент дөрес әйтте. Беренче бердән-бер аны күтәрүче ул булды безнең Татарстан президенты. Дөрес әйтте, эшләргә кирәк, битерергә, җайын табырга кирәк. Ә икенче яктан бер нәрсә дә эшләнмәде. Чөнки әйттек бит инде теге узган тапшыруда да әйттек. Нәрсә дип әйтте бу ме? Нәрсә эшләнде? Бәя кимегә бәя төшә икән, ай саен бәя 1 сум, 2 сумга сөткә бәя төшә икән. Димәк, бер нәрсә дә эшләнмәде дигән сүз. Татарстан тарафыннан эшләнгәндер, әмма теге тарафтан эшләнмәде. Бу әле авыл хуҗалыгын бетерү генә түгел, бу әле безнең илнең халыгын бетерү турында сүз бара. Төптәнрәк уйласак. Чөнки пальма майы плюс 39 градуста гына эри. Шул вакытта гына кешенең организмыннан ул чыгып китәргә мөмкин. Безнең 36-36-6 температурада ул эреми. Бу мин заметненного действия. Ул хәзер үзен күрсәтми. Кеше олгайганда аның хәтере начарлана.
аның зәғифләне ние, ул онута башлый, атеросклероз, склероз башлана халықта. Менә бу бөтен илебезнең халыгын бетерү дигән сүз. Авыл хуҗалыгына түгел, шәһәрләрне бетерү дигән сүз. Чөнки кешеләр шулай булган килеш белә торып, Рәхмәт Мисфарбай, һаман шушындый сөтне ала. Беләсезме? Әлегә кадәр сәламәтлеккә битараф. Безнең сатып алучы ул теге аның янчыгына карап нине ала бит инде товарын ала. Кибеткә кердисә, ул арзанрагын эзли башлый. Сөтнең мондые бар, тегеннән килгәне бар, арзанрагын. Уланы карап тормый составын анда бик кичкенә хәрефләр белән. Беренче сәбәбе шул. Үзебезнең халкыбызның ярлылыгыннан тора бу. Икенче сәбәбе кая гына нишләп нинди генә ил алга киткән, авыл хуҗалыгы алга киткән, кайсы гына илне алмыйк. Анда тыюлар белән бер нәрсәгә ирешеп булмый. Мондый хәлдән чыгып бар тик дәүләт менә бүгенге көндә әйме. Янгынны сүндереп була түлке дәүләт ярдәме белән. Бүген Россия Федерациясеннән алынган, Россия Федерация бюджетыннан алынган акчалар кимиде Татарстанга. Демәк, безнең мөмкинлекләр кимиде дигән сүз. Татарстан бюджетында да анда шикле. Шуңа күрә киләчәктә нәрсә буласын әйтеп булмый. Әмма ләкин бүген Татарстан җитә республика җитәкчелеге, мәсәлән, шәхси хуҗалыгында сыйра сораучыга 2-3 мең елына бер тапкыр 2-3 мең акча биреп кенә хәлдән чыгып булмый. Монда системалы эшләү кирәк, системалы ярдәм кирәк. Нинди проблемалар килеп чыга, Илмир әфәнде? Проблемалар нәрсә иде? Минем үземнең генә шундый уем бар, әгәр дә безнең дәүләтебез дип әйтәйемме, Татарстаныбыз дип әйтәм, так бер әйтәм, халыкка стабильне бер бәя куеп, менә бу минсельхоздан каралган субсидияләрне безгә түләмичә шушы сөт җитештерүчеләргә, эшкәртүчеләргә субсидияләп шулай итеп түләсәләр, мин дөрес булыр дип уйлыйм. Менә мәсәлән, әйтик бит 25 сум иң әйбәттеге яхшы бәя 25 сумна бәя. 25 сум. Чөнки любой фермер, менә кредит алганда да, дигәндә шушы сөтнең саткан табышыннан карап, шуны бүлеп, бойда шуны хәтлене каплый алам, шулай итеп планлаштырып эшләй. Ә бездә фермер кредитын ала да, икенче көнне сөт чәйдә китә. Хәзер теге фермер нишәргә белмәй. Ә бит ул планлаштырды сөтне Нәрсәгә шул 20 тәңкә була инде, 20 тәңкә фузда шуның кир ул зарплатасы налогын бетә сараган. Ә ул 3 көннән чәйдә китә. Бездә менә планлаштырып бер эш эшләп булмый. Камера фәнде килгәч. Әйтергә кирәк шуны. Без вот хәзер сөйләбез зарарлыкны. Кырысытның зарарлыгын, икенче майның зарарлыгын. Без давай гызалы сөйләшик әле причинно-следственная связь. Ул нәрсә причинно-следственная связь? Если безнеке сет стратегически нидер вот инде продуктор. Шуңа күрә нинең илебезнең нинди политикасы булырга тиеш. Ярар без кизен түздек игеннең хакы төште. Аннан соң сетнең хакы төшә башлады. Нигә соң алай? Рөстәм Нургалиевич ул хакны төшерде. Или Москвадан әйтик, Токачев ма, Александр Николаевич төшерде. Алар төшермәде бит аны. Кемнәр төшерде? Ник алай ул исәнлек дисәк зарарлык, хак дисәк тагын зарарлык, ниләргә шәхси авыл хуҗалыкларга да фермерский хозяйстволарга. Илмир дөрес әйтте, бүгенге көндә безгә зур сүз белән әйтсәк, бүгенге көндә безгә субсидиялар берни дә кирәкмәй. Стабиль бер бәя кирәк. Если безнеке без санап күрсәттек инде, Назип Накибич ул хакны белә, безнең җигитләр дә белә хакны. 22 сумнан 25 сумга кадәр сөтнең хакы булса, рентабельность обеспечивает итә шул хак. Бу нинди дәрәҗәдә мөмкин хәл, Нәҗип абый? Аңа монсы бер хәл, әлбәттә, без хыяллана алабыз, шулай булырга тиеш, шулай булсын дигән. Ягулык майлау материалларына мөмкин бит. Бүгенге көндә солярка, бензин, сөткә караганда 3 тапкыр артыграк, нигә аны дәүләт дәрәҗәсендә эшләмәскә? Бер нинди киртә юк. Бары тик теләк кенә кирәк. Теләк кенә кирәк. 25 сумнан кир куясың икән, аның теге кем әйткәнде, нине сөтне. Бүген сыйра сораучылар яңадан теге нитеп рухланып китеп эшләячәк авылда. Һәм бүгенге көндә менә мин бүген сөйләштем бер
бірнеше ит қабыл етуіне білен, әйін предприятиесі білен. Шыннанда бүгін машина-машина ұжы китіре башылағанлар тірлікіне. Халық ұжы теге шанышын юғалта. Шуңа көре, кешікмәсен, бірнеңді кертелерге қарамеше, 25 сон қоясың екен, аның бірнеңді субсидиясы да керек ме, бірнеңді башқа ердем де керек ме, шынке аның ярты юғалып біте юлдаймы. Бүгін 25 сон қоясың екен, гәрше ұзған ел ол бұл вақытта 28 сонларға да жетті. 25 сон аның кешік болырға тиеш, аннан да кем болырға тиеш. Біз мұн саңладық әлбетті, біздің тілекілер мұн сай, бұл не дәрежде мүмкін сон? Бүгін енді бұл тапшырда біз бәлкі бұл мәселені қарайта алмаймыздыр. Әлбетті мұна нендедір мұндай фикірлер ямадар, біресесі юллары. Бұл да осы республикамызды әшкерту, промышленностын біздің юғарылыққа, екесі юғарылыққа көтеріге керек. Мұна Камила өй дұрыс айтты, мүгізі әріттілік итіш кәрту дейіп. Мұннан 6-7 елдік бізді зор проблем еді ол. Бүгінгі секінде біз 100-ге яқын шушындай түрлі күштегі пунктлар болдырдық, тірлікіні әшкерте тұрған. Сүт май зауытлары бұл шындай хәл. Қазанны жіберге керек тезірек, әйтек мұна күзге қадар деп әйтек, ғана ол енді барашағанда сиратлап, Оқтанышны, Шолланы яңадан зор айтып жіберсек, Әлмәтіні, Ознақай башқаларын райондарда болған, һәм оның мұна бик мотор етіп айтты, біздің Татарстанда іштеуші сәуде, түрлі зор сауда предприятиелері біле, олар білен договорларды өзінің продукцияны кірту. Республикадан күнде 1000 тонна сүт шығарып ішлеу жігітлік түгіл. Оннан кетері керек. Біз оларға шығарамыз да, бізге керек кіртелер. Мұнысы бір. Екіншісі, дәулет тарапынан не де болса, біздің оператор деп айтайын ба, ауыл қожалығы министрлігі ме, бұл аны күйлеп тұрға тиіш. Міне бит Европа елдері, алдыңғы елдер бар, онда бит біздің союз заманындағы шекілді госпалан деген әйбірлері бар, екі оты берер аралаңа, міне сен минимальны бәйе деп кішкене бәйені қойлар, мұнда түсіре алмайсың, түсірсең сен ғайыплы, екмекке деген башқасына да башқасына да. Міне әйтмеймін бүтін әйбірінде күйлеп бұлардыр. Өрнек қалырға тәртіп ұлғаштырған Европа фермері, әйімі, мені әлі ескәтішті бірінің, Европа фермері 1 литр сүттен ұрыс ақшасы білен 28-29 сум табыш ала. Әйімі, 1 литр сүттен ол, 28-29 сум табыш ала. Бізнің фермер ала екен 3-4 сум шиста табыш, әйімі, шушыннан. Ол енді бік бәхітлі болы, әйімі, бізнің. Біз бүгін, ол тегі Европаның субсидиялары білен, анда субсидиялар біздің қадарғына түгіл, анда зорлақ аларының мүмкінлігі дәулет, әйімі. Біз енді Европаға қияланы бұтыра алмайыз, біз мұнда бүгінгі өзіретті шешу юлларын сілерге тиіш сөз башығына. Искәндір, әйделі шешу юлларын іздеуіне дәуам етір, біз рекламадан сын құрметлі қонақлар. Татарстан яңа ғасыр каналында тояуын ұнықтас тапшыру. Біз дәуам етеміз. Рекламға кетіру алына нәқіне шешу юлларын енді сен айта башылағандың. Міне шешу нәрсе. Біз нешек кіне айтсәк те, әйімі, субсидиялар десәк те, біз базарда яшейбіз. Әйімі, базар шығында яшейбіз. Яғни біздің, әгер де ол сүт сатылмай екен, ол сүтінің базары юқ екен, біз аны бір нешете де алмаймыз. Демек, біздің, мен айттым, әлі Татарстанға бик көп ритейлерлар келіп кірді, түрлі сәуде нұқталары деп, әйімі, сәуде шілтерлері. Олар өзлерінікілер білен келділер, өзсіктілер білен. Әмі біз олар білен бүгін яңадан келішу түзі алабыз. Әгер де сіз бізді сәуде айтасыз екен, біздің продукцияны өзігізнің Татарстаннан шеттегі нұқталарығызда сатырға, таратырға тиішсіз деген келішу. Мен яңадан бір проблемі айданып қойтыр едім. Біз қазір сүйешеміз мұның сөтінің рентабіліс мәселесі. Әлі біздің өзіміздің жетіштіру өлкесінде онда көп резервлар бар. Әйленіп қайта бастасақ, біз бүгін республика бойынша 5000 килограммнан әзгіні артық сүт жетіштіреміз. Һәм күп мүкшішілі ауыл қожалығында. Мені олдың елдерді 2-4%, 5-6% ішілер жылай бейді. Біздің механика лаштыру бойынша дәлі іштесіштері бір шақтай. Бүгінгі секінді республикада ел сайын кем дегенде 30-40 предприятия сүзіп, 5-6 ел іштері әлі біздің бүтін мүмкінлік бар. Құл қызметінден кетерге керек бүгінгі секінді. Еске 60-70-80 ел қалған предприятиялардан ұл Биналардан деп айтегенде. Яғни замалшалаштырған керек әлбетті. Міне олар біздің бүгінгі секінде 50-ге 50. Бүгінгі секінде біздің 50% сауым сиырларымыз яскені күтуге шейіп кетелер. Ол өзіне көре әлін экономикасын саны башласаң, қалғандары ел айлене бір тип аша туда тұралар. Міне мұнда да біздің әлі резервларымыз бек көп. Әйінде бұл сәуде нұқталары бұл сүйлесу, әлбетте олар бұл келісіп бола, сүйлесіп бола, олар бір сізден қарсы түгіл, нұқлап мұнда жеңсіз ғаным іштері керек. Міне енді бұл проблеманы шешуінің бір жолы шулай бітқан зор жолы.
бая айтылганча сүт комбинатларын арттыру турында ул гына вопросуна решать итмәстер деп уйлыйм. Чөнки менә шәхсән мин үзем кичкенә бер рабочий буларак әйтә алам. Бүгенге көндә безнең 19 тонна сүт бар. Без шуның 15 тоннасын сорый килеш нәләргә озатырга мәҗбүр булабыз. Ни өчен? Чөнки калган 4-сен без үзебез эшкәртәбез. 15 тонна сүтне без үз бәясеннән сатып алу бәясеннән уже җибәрергә мәҗбүр. Ник? Чөнки аны реализовать итеп булмый. Чөнки сетләр үзләренең сүтләре ниләр белән килгәннәр и шуларны кертәләр. И әле ул аларны эшкәртү предприятиесен байыту түгел, алар аның маржасын үзләренә алып калалар. Без ул сетләрнең кемнәрен икәнен бик әйбәт беләбез бит. Без бит бүтән җиргә эшлибез. Базар икътисадында, әлбәттә, һич шиксез беренче чиратта сөтне алучыларның булырга тиеш. Ул биржа шикелле. Кем күбрәк бирә, шунда илтергә тиешләр, әйеме? Әлбәттә, аннан соң икенче әйбер, менә ул чынлап та менә әлегенә күтәрелгән әйбер, күп очракта сөт җыючы предприятиеләр, районнарда, авылларда сөт җыючылар, әйеме? Алар главаның, исполком рәисенең һәм шуларның якыннарының туганнарын тирәсендәге оешмалар. Алар бәяне үзләре теләгәнчә куялар һәм үзләренә калдыралар шундый бәяләр калдырырга мөмкиннәр. Монда да менә бу әйбер дә бар. Ул әйберне дә контрольдә тотарга кирәк. Ягъни конкуренция булырга тиеш. Андый әйберләр булды, бар һәм булачак. Әйе, камера фәнде. Без әйтәбез эшкәртү предприятиеләр турында. Әйдәгез яңа предприятиеләр саларга кирәк яңа предприятиеләрне. Но 51% акцияларына или безнең кулынан ебәрмәскә кирәк. Без һаман шанып торабыз кемгә? Инвестор килер, теге Крылов мәле әйткән, вот придет, Некрасов әйткән, вот придет барин нас рассудит. Без инвесторларның килгәннәрен сиздек инде беренче вот 10 елда. Шуңа күрә ничек эшләргә? 51% обязательно булырга тиеш государственное управление да. Калганнарын распределять итәргә кирәк кем сөт җиткерүчеләргә. Алар хакны куярга тиешләр ул предприятиеларга, инде предприятиеларга. Сөт җиткерүчеләрнең тагын үзләренең фикерен ишетеп китик, аннары дәвам итербез. Салам сезгә, илле баш инде сөт 1 тоннада 20 литр савабыз. Сдача 970, 1 литр инде сдавай итәбез. Мы сыргә где-то 20-20-дан азгына 6-рак чыга инде. Литр. Сетне казаннан килевалар 14 сум, бүгенге секендә әгәр дә былтыргы бәяләр булса, пример былтыр 20 сум булса, 6 сум кенене грубый гына санаганда 6 мең акча юк атабыз. Айына кредиты 180 мең акча юк дигән сүз инде. Инде төшенкелеге менә сөйләшүләрдән күреп торабыз. Нәрсә белән ярдәм итеп буласың? Бүгенге көндә дәүләт нинди субсидиялар белән ярдәм итә? Дәүләтчесе бүгенге тәле әйтелмәгән үзебезнең эш резервлар бар. Менә мәсәлән, мин теге юлда әйттем. Бүген һәр районда ничә мәктәп бар, мәктәп баласы бар әйме? Алар бүген шын сөтнең тәмен белми үсә торган балалар. Катык һәм башка әйберләр турында әйтмим инде мин әйем. Шын сөтнең тәмен белмим исә. Бөтен дөнья натураль продуктка тартылган вакытта без пальма майы ашап ятабыз, курган сөт ашап ятабыз. Ул вакытта беләсезме, тагын бер проблема килеп туа республикада. Менә шушындый вазгыят, шушындый хәл еллар буена дәвам итүнең нәтиҗәсе бүген республикада бөтенләй диярлек авылларда сөт җимаучы ниләр районнар барлыкка килде. Бүген алар бар. Ни өчен дигәндә, мол да тотмыйлар хәзер. Камила булай киткәннән соң шулай бит. Әйе, бите бара. Без бу турыда дәшмибез, сөйләшмибез әйме. Кызганычка каршы һәр нидән ишек алдыннан килеп аның сөтен алсалар, бүгенге әйткән сүздә нидә бүген әйтелгәнчә 25 сумнан әгәр дә аның белән тиге әледән әле расчёт ясасалар, сыер асрауның мәгънәсе яңадан барлыкка килер иде. Һәм бу кооперативлар без әйтәбез, максат куелган бит инде әйме, республика җитәкчелеге тарафыннан. Һәр районда җитештерү кооперативлары оештыру. Һәр районда үзенең ни, һәр авылда ниндидер бер инициатив төркем барлыкка килергә тиеш. Чөнки бүген ярдәм кирәк сыер асрау. Инициатива сездә бармы, Илмир әфәнд, сездә инициатив төркемнәр? Әмма әллә үзегез генә беләсез. Менә бит әле безнең Минзифәрдә әйтеп узды, 19 тонна сөтнең 4 тоннасын гына сата алам диде. Шуңа күрә монда безнең бер президентыбыз әйтеп узды бит инде, сөткә
тегі зур иттіріп, мотор иттіріп деп әйтемі, натуральный фермер сүті деп, тегі зур харифлер білен, тегі апаларыбыз, әбейлеріміз көрсен деп әйтемі, мені шол өребінгі жетмеміз екен. Оның қуалық оңларға тегжетмейді. Кооперативлер жиған сүтінігі. Пальму майы білен құрған, құры сүтке қорағанда, әлбет анатураль сүт яқыра. Шуны айырға кейді. Шуны айырса, сату кейді. Әбет, мен әбет, 19 тонны сүтінің, сүйу әбет, 4 тонны сана шкәртіп саталар. Бөтенше саталмай. Дәулет тарафынан енді ердемлер басып оңыз? Камил Абинам бір сөзін яңадан істеп әйтесім кейді. Мәктәп бағыларына сүт шыру деп әйті бұзды. Бойында Россия бойынша даған келіп тұған бір проблемі деп әйтесім кейді. Ғарша Татарстанда біздің феврал айында ұзған қалдегеді республикас президенті біздің шушы түбәкті әшәуесе министерліққа мұндай ішіні құшты. Бүгінгісі күнді алар шейдер бұл протоколда ұндай ғазып қойылған. Демек тағым бір шесу елі бар. Бұл ендедер үміт істі, камера қанды. Дәулет зақыптылары деген әйбір бар, бейт сатып алу деген, тендер деген әйбір бар. Келе тіге пальма майы, әм неден ұйыштырылған, ұқлаштырылған кефир, әйімі қаймақ, әм тіге сүт әйімі, ұл орзан. Ұл келе де, бітін бәйені бәріп түшіреді, тағын фермерға оның бәйесі қалмай, ұл жетіштірушіге оның бәйесі қалмай, оның ұс қиметі қиметке рәші ба. Бұл ұшырақлы да, біз бәрі бір келіп шул, қыры сүт білен пальма майына келіп тіртілешек, біз тілейбіз ме, тілемейбіз ме, шуларыны яп мейтіріп, біз бір нәрсесі алмайды. Шынки мұна, біздің Зинна-Долевский сүт май зауытында, бүгінгі сүкінде еш бағалар үшін өзінің айырым бір линиясы іштеп тұр, шылай бейді, бір кімді зарланмай. Ол біздің фермадан келген өзіміздің шиста сүттен үштені, ғос тәріплерін атырып. Барсында бір қалыпқа салып, бұл ме әлбетті? Болмай. Анасын яңадан мұны әйтіп кетілді. Бұл туған бүгінгі сүкінде сүт бәйелеріні өзгіет Татарстандағына төгіл. Әйтек мұна түмен, Свердловский, әлі Душанбе күндігіне сияштым, Краснодар, онда да 12 сум илі дейінгі шәқси құжалықларда, онын да түвенгі, әмінде 14 сумға, 16 сумға онда да түшіп біткенлер. Мұнамыз сізге жауап. Хәм, мұна субсидиялар бойынша айтып кетесім келе. Біз сонап қарадық, ұзған ел білән шағыштырғанда, бұйылының 4 айында көп мі, ақша кірмей қалды, ауыл құжалығы предприятиясында шәушілерге. Ол бек зұр сумма, миллиард 700-дегін 30 миллион сум республика бойынша. Хәм шулық вақытта республикамыз хүкімет тарапынан, президент тарапынан біздің шушында сүт тармағында шәуші қожалықларымызға, фермерларымызға миллиард 760 миллион сум ердем көрсетілді. Ол бір сиырға көп мі деген? Бір сиырға біз аны 3 сум хесабынан береміз, январ айынан башта бере барсыз. Ал болашақ ма олға табада? Міне олға таба қазір біз апрель айына документларын жидық, оларын шкертіп әзірлеп бітіреміз. Апрель, ондан соң май айы турнда сөз бар, июнь айы турнда сөз бар, енді алға таба яңадан нәрсе болар, ансан енді Құдай өзі көрсетір. Әлі бүгінгі сүкінде шушында ердем көрсетілді. Демек, біз енді әйте алмайыз, бізді тошшалылар дейіп. Мұны қазір матур етіп, кері производство айландырып қайтарға керек. Кімге анда кредит, мұны айткені Илмир айтып кетті. Ондан соң кімге енді өзінің тірліктерін яңа артырға, өзімді айтып кетті мұна, кімге яңа түзіліштер алып барға, бүгінгі сүкінде жалап жүріп, бұл мейінді қазір мұна қалған олға таба қарап үштара керек. Әнеште біз түзіліш бойынша іштерге тиіш түгілі, бүгін Россия ауыл қожалығы министрлігі түзіген үшін, түзіліш іштер үшін 30% ақшаны кері қайтарып бере. Оның үстіне республикамыз ердем бар. Біздің орташа санап қараса 50-ге 50 келіп шыға, пайдаланып қаларға керек бүгінгі сүкінде мұндай әбірлеріні. Бүгін әйтірге керек, қолыққа шаныш берге керек. Әнінде шаныш берге керек. Біз әт проблеманы нәрсен, сүттенгіне көрмейбіз. Біз көребіз, мен әйтімінде 110 мін баш соғым сыйры шақсе ол құжалықта. Нешік тұқтатырға, сіз әйттігіз өт, нешік тұқтатырға ол проблеманы тұрналарына соя башладылар. Субсидия деген сүзден. Субсидияны біз нәрсе государств... Яңадан мұна тұрғызыра көп мұвақыт керек бұлырға мүмкен, әгер дәш ұшылай қазір тұқтаталық. 10 ел тересі. Ол ел қашын. Біз әлі 10 ел тұрғыздық. Біз субсидия әйтеміз дәйме, субсидия тұлқанда келмей. Айдан да, Марстан да түшмей өт. Біз бір кіседен алабыз да, ақшаны екінші кісеге береміз.
Шылайды субсидия. Ниндейдер статьялардан кетя субсидия гаулы ақша. Хәл шулай девам итсе. Шыларға керек. Ауылда енді сиырларының саны тәмам кемейеші. Хәм әгер дәв енді кішінің қоғаманда қолына суғы бәйімі. Екі шай мұннан әлік бір түрлі бәйі. Енді қазір ердем дейбіз де қазір 3-4 сумға кемі дәйімі. Әлі біліп болмай келес, айдан ешік бола. Міне кешік мәстен ердем болмаса. Хишкіне де бір нәрсеге қорамастан суймағыз, малтуарығызны. Келер бір күн еме, мен аны газетімді де язып тұрам. Бәрібір, ұл әлі бізні құтқарырға мүмкен. Суя көрмегіз, түзігіз. Хәм бізді нәқна шул түпке тиіп, үске тәуі бәрібір, біз қол қырбыз есін келер. Нәқшу шы оптимистик нұқтада бүгін сау болашабыз. Есен емін болығыз.